Елордада парламент сенатының жалпы отырысы басталды. Бүгінгі жиында мемлекет басшысының тапсырмаларын орындау туралы заңның жобасы қаралды. Сондай-ақ кейбір конституциялық заңдарға өзгерістер мен толықтырулар енгізу мәселесі де күн тәртібінде. Дәл қазір әріптесім Дариға Ташенова бізбен тікелей байланысқа шығып, бұл құжаттар жайында толығырақ баяндауға дайын. Дариға, қайырлы күн, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы таң, студия. Я бүгін сенат отырысында мемлекет басшысының жекелеген тапсырмаларын іске асыру мәселелері қызу талқыланды. Тиісті заң жобасы бойынша баяндаманы ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров жасады. Оның айтуынша, бұл құжатта президент берген тапсырмалар төрт блокқа бөлінді. Біріншісінде мемлекеттік сатып алулар кезінде тікелей шарт жасасу көзделген. Бұл шешім бір көзден мемлекеттік сатып алу негіздерін қысқартуға бағытталған. Мысалы, енді Самұрық Қазына компаниясы мемлекеттік сатып алуларды өткізу ережелерін бәсекелестікті қорғау агенттігімен бірлесіп әзірлейтін болады. Сондай-ақ жобада мемлекеттік жекешелік әріптестікті орнатудың жаңа моделі қарастырылған. Ол шарт жасасу кезінде тараптардың тәуекелдерін азайту үшін енгізіліп отыр. Мәселен, енді жеке меншікте қалатын нысандар құйылған инвестициялық қаражат бойынша өтемақы төленбейтін болады. Ал құны 1,5 миллион айлық есептік көрсеткіштен асатын жобаларды қосымша қаржыландыруға шектеу қойылатын болды. Ал салада монополия орнатуға жол бермеу үшін жобаны жүргізуге монополияға қарсы агенттіктің келісімі керек. Сондай-ақ заң жобасында маңызды бір тағы бір блок ол Самұрық-Қазына қорының қызметіне қатысты өзгерістер. Енді компания жыл сайын табысының кем дегенде 7%-ын Қазақстан халқына қорына жібереді. Сондай-ақ мектеп салу, мұнай жеткізу, инвестиция тарту, банк секторы, мемлекеттік аудит сынды өзекті мәселелер де осы заңда қамтылған. Айта кетерлігі, сенаторлары бұл құжатты бірінші оқылымда мақұлдап, екінші оқылымда қарау туралы шешім қабылдады. Ал енді депутаттар кейбір конституциялық заңдарға өзгеріс енгізу жайын талқылап жатыр. Ол туралы біз келесі эфирде міндетті түрде айтатын боламыз. Ал әзірге Марал, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, келе байланыста болған әріптесім Дариға Ташенова. Хабарымызды жалғастырамыз.